Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Хабар арнасының эфирінде Ұлы дала өркениеті бағдарламасы. Қазақстан мен Өзбекстанның ынтымақтастығы бүкіл Орта Азия аймағындағы жағдайға тікелей ықпал етеді. Бұл заңдылық сонау ежелгі тарихтан бері жалғасып келеді. Өткен айда президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ташкентте мемлекеттік сапармен болды. Бұл сапарда көп нәрседен хабар берсе керек. Сонымен бүгін біз Ұлы дала мен бауырлас өзбек ел арасындағы байланыстың тарихы мен қазіргі жағдайы туралы сұхбат құрмақ ниеттеміз. Алдымен студия қонақтарымен таныс болыңыздар. Тарих ғылымдарының докторы профессор Жамбыл Артықбаев. Және Қазақстан халқы ассамблеясы төрағасының орынбасары Шерзот Пулатов мырза. Қош келдіңіздер. Менің сіздерге қоятын алғашқы сауалым, қазақ-өзбек қатынастарының тарихи тамырлары туралы айтсақ алдымен. Екі бауырлас елдің байланыстары өткен замандарда қалай жүрген? Қазақ деген даланың ерке халқы, еркін, өзге халықтардың көпшілігін мойындамайды. Әрбіріне бір ат тағады. Өз Абайдың қара сөздерінің бірісінде айтылады ғой осы мәселе. Тек қана мына өзбек халқын өз ағам деп кәдімгі өзіне жақын тұтады. Өзбек өз ағам деп. Міне осыдан ақ байқауға болады, қазақ өзбек қарым-қатынастарының біздің тарихымыз ішінде қазіргі уақыт ішінде өте маңызды екенін. Кезінде осы Ұлы дала мен Мауреннахр Түркістан отырықшы өркениетінің арасында тығыз байланыс болды. Біздің өз қазақ халқында қыс-қыстау сол жаққа қарай ғой, негізінен Сырдың бойы, Амудың бойына қарай барады. Сондықтан да бұлардың тарихы қос өрілген деп айтуға болады. Енді Мауреннахр регионы, Ташкент регионы, бұл енді әуел бастан отырықшылықтың ортасы, сауда жақсы жүріп тұрған жерлер, мына Ұлы Жібек жолы біздің оңтүстік арқылы өткен, батыс пен шығыс өркениеттері осы жерлермен байланысып жатады. Қалалық өркениеті қандай ғажап, осы Сыр бойының әсіресе қалалық өркениеті біз үшін өте бір тартымды дүние. Енді Ұлы даланың мекендеген халықтары сол оңтүстік қылғыды тартылып тұрған сауда мен экономикалық жағынан да былай мәдени жағынан да байланыс өте тығыз болған. Енді мына өзбек деп жатырмыз, өзбек атауында сол регион қалып барған біздің аталарымыз кезінде мына 15-ші ғасырдың басына қарай Алтын Орда деген империя біржолата құлады. Сол империяның шапанының астынан өзбек шықты, қазақ шықты, басқа да халықтар шықты. Өзбек енді шамасы Ұлы далада тайпалар көп болған, енді бір Шоқан Уәлиханы босу дәуірі дейді, эпоха великого брожения дейді. Сонда өзбек айтылатын аға тайпалар сол қазіргі Мауреннахр жерін алған. Мұхамед-Шайбани заманында бар. Ол өзбек пен қазақтың бір-бірінен айырылған дейді, ел айырылған дейді, үлкен бір жылау күйлер бар да, мына біздің бетбағдалада Таңбалытас деген жерде бір-бірімен қоштасқан екен дейді. Кейін де Мұхамед-Шайбани бастаған өзбектердің бері қарай келіп, біздің бабаларымыздың ары қарай барып жүрген уақыттары да бар. Мына Мұхамед-Шайбани, сосын Обайдолла хандар, ана парсымен соғысып, бір жандары қысылған уақытында мына Қасым хандар 20 000 әскер жіберіп қолдап отырған. Сондықтан да біздің тарихи байланысымыз өте жақын. Иә, енді Шерзот мырза, осыған сіздің пікіріңіз қандай? Мен әрине Жамбыл ағамыз біздің ұстазымыз болған соң, осы әріптесіміз болған соң барлық айтылған сөздеріне қосыламын. Бұл осы тарих бойынша келіп жатқан дүние, осындай бұл факттер. Енді қазіргі кезде де біз осыны байқап жүрміз. Біз білеміз, осы тәуелсіздік алған кезімізде осы Қазақстан мен Өзбекстанның қарым-қатынасы өте жақсы болған. 98-ші жылы осы достық туралы осы келісімге қол қойылған екі елдің басшылары, осы елбасымыз әрқашанда осы Өзбекстанмен өзінің қарым-қатынасыны жақсы түрде деңгейде осы ұстап келе жатқан. Қазіргі күнде осы біздің жаңадан біздің президентіміз ол да осы жолды ұстауға тырысып, өзінің үлесін қосып келе жатыр. Демек, жаңағы тарихи сабақтастық, тарихи байланыс жалғасып келе жатыр дейсіздер ғой. Енді тағы бір мынандай сауал, екі елдің Орта Азия аймағындағы стратегиялық рөл туралы айтсақ, бұл қалай көрініс табуда тарихтан қазіргі заманда? Егер де мына болашаққа қарап бір тон пішетін болсақ, мына екі елдің өзара байланысы екі елдің де стратегиялық мүддесіне келеді. Өйткені біз бір тілде, жақын тілдерде сөйлейміз де, түрік тілінің енді мына бір дерекшісінде. Еркін түсінуіміз. Әдебиетіміз де ортақ, тарихымыз жаңа айтып отырмыз, мәдениетіміз де ортақ.
Мен тіпті айтам, біздің тіпті Түркістан маңайындағы отырықшы қауымдарды, бұл қазақ халқының, қазақ хандығының отырықшы қауымдары. Мына жақ далалық, енді малшы, көшпелі қауымдар, жауынгер қауымдар деп. Бір-бірімен тығыз байланысу керек. Өзбекстан мен Қазақстан жөнінде айтатын болсақ, Өзбекстанда қазір енді 33 миллиондай халық бар деп есептейді, статистикалық соңғы деректер, мүмкін сәл пәл көбейген болар, азайған болар, біле қоймаймын. Қазақстанда 18 миллионға мұны жаңа жетіп жатырмыз. Бұл бүкіл ана үлкен геополитикалық саяси мәселелер шешуге жетімсіз екен жеке-жеке халықтарымыз. Қазақстан 18 миллионменен үлкен бір рынок жасай алмайды. Ол ішкі рынок өте адам санына байланысты қалыптасады, енді ол экономика негізгі бір несі ғой, ережелері. Егер де Өзбекстан мен Қазақстан экономикалары бір-біріне жақындасатын болса, саяси басқа жағынан жақындасатын болса, біріккен күш есебінде бұлар бүкіл орталық азиялық, тіпті мына еуразиялық кеңістікте үлкен орын алар еді, бірлесіп қимылдайтын болса. Иә, бұған байланысты сіздің пікіріңізді біле кетсек. Әрине, бұл өте жақсы бастамалар. Бұны күшейту үшін біздің елбасымыз 2017 жылы осы Қазақстанда Өзбекстанды жылы өткізуге, сосын осы жылы Өзбекстанда Қазақстан жылы болып өтіп жатыр. Бұларды, бұл бастамалар осы біздің Жамбыл ағамыз айтқан сөздеріміз, бұл жалғастыру және күшейту. Бұл барлық осы дәл керекті мәселелер, соларына күшейту үшін осындай жұмыстар атқарылып келе жатыр. Осы жылдар нәтижесінде, осындай саясат нәтижесінде бізде қандай өзгерістер болып жатыр? Көріп тұрсыз, шекаралар ашылған. Осы халықтың қарым-қатынасы жақсы деңгейге жеткен. Қазіргі кезде осы туристік потенциалды өсіп келе жатыр. Мәселен, біздің Қазақстанның азаматтарымыз қазір беймарал осы Өзбекстанға барып, тарихи мекенжайларды көріп келе жатыр. Өзбекстандан қазір өте көп кәсіпкерлерді біздің елімізге келе жатыр. Қазіргі күнде статистика бойынша 1767 заңды тұлғалар осы өзбектің қатысуымен тіркелген Қазақстанда. 1767. Бұл өте биік үлкен көрсетіш. Сол Өзбекстанның бизнесмендері келіп, осы елімізде қызмет жасап келе жатыр. Құрметті қонақтар, енді біздің бүгінгі сұхбатымызға байланысты пікір білдірген сарапшымыз бар екен. Сол сарапшымыздың пікіріне кезек берсек, сосын сұхбатқа қайта соғатын боламыз. 2018 жылы наурыз айында екі президент біздің халқымыз, елімізге ота жақсы достық көпірігі ашылды. Бұл көпірігі ашылғанда Астана қаласында 18 наурызда Өзбекстан жылы деп Қазақстанда ашылды. Бұл жылда ота жақсы көп мерекелер болды. Бұл мерекелер бизнес форум, Өзбекстаннан келді кәсіпкерлері, кейбір Өзбекстаннан келіп кәсіпкерлері біздің кәсібімізді көріп кетті олар. Біз қалай жұмыс істейміз елге. Біздің мемлекетіміз қалай сен ұлт болмаған тасқары, қалай саған көмек беріп жатқанына олар көріп кетті. Бұл көмек мен өзбек болғаннан кейін, мен өзім торымда айтқанда, мен Өзбекстан халқыға, Өзбекстаннан келген кәсіпкерлерге мен айттым. Мен ойламағанмен 1991 жыл менде өзімнің кәсіпкерім болады, жұмысым болады деп. 100 адамға жұмыс берем деп ойламағанмен. Бұл бары біздің елбасымыздың саясаты арқалы, бірінші президент, и бұл біздің мемлекетіміз арқалы. Осы өмірімізден мысал келтірейін осыған. Біздің бағыттарымыздың бірі ол осы мигранттарға көмектесу. Ақыл кеңес деген, осындай байланыстарды жасау. Сонда біздің орталығымызға қазіргі күнде өте көп бизнесмендер келе жатыр Өзбекстанда. Мигранттар емес, кәсіпкерлерге. Кәсіпкерлер, олар келіп осы біздің елімізде, Нұр-Сұлтан қаласында да өзінің фирмаларын, филиалдарын ашып, лицензиялар алып жатыр. Мынау біздің өсімдерге қызығушылық өте жоғары деңгейде қазіргі кезде. Өзбекстанның осы бизнесмендері, кәсіпкерлер олар келіп,
осы бидайдың қалай бізден сатып алуы барлық жолдарын үйреніп және уже қазіргі күнде уже сатып алып байланыстырып орнатып отыр ғой. Олар біз білеміз Ауғанстандан көп кәсіпкерлер келеді, бірақ қазіргі күнде осы Өзбекстанның бизнесмендері де осы басқа елдерден қарағанда өте деңгей жоғары, белсенді. Белсенді олар. Мен бір жерде бір кішкентай кетейін. Шерзот өзіміздегі Астанадағы өзбек этномәдени қоғам бастың басшысы өзі. Бірнеше жыл басшы болып жүр. Мына өзбекстандық кәсіпкерлер бұларды енді бір көп ресемде пайдаланады. Әрине, ассамблеяның әлеуетін пайдаланады. Бұл ассамблеяның әлеуетін, сосын этномәдени орталықтың өзінің мүмкіндіктерін пайдаланады. Өйткені бұлар енді Қазақстан заңдарында дәстүр салып, мына степная дипломатия дейміз ғой, оның әдістерін біледі. Содан кейін ана екі ортада кәдімгідей мына делдалдық алтын көпір қызметін атқарып жатыр. Сондықтан үлкен рахмет айту керек. Бұл жігіттер көп шаруаны жасап жатыр. Иә, енді бұған дейін мысалы Өзбекстаннан жұмысшылар келетін, кейбір сауда түрлері, бірақ енді кәсіпкерлердің келуі бұрын соңды жоқ еді. Керісінше қазір кәсіпкерлер көп келіп жатыр. Бұл да инвестицияның бір түрі ғой. Бізде осы кеше Қазақстан халқы ассамблеясының сессиясы өтті. Сол сессияда елбасымыз бірнеше нақты тапсырмаларды берді. Біреуісі осы Қазақстан халқы ассамблеясының аясында болған кәсіпкерлер қауымдастығы бар. Солардың жұмысын осы бағытқа бұру керек деді. Сол мәселен осы тарихи отандарда басқа осы кәсіпкерлер болса, оларға осы біздің жағдайымызды түсіндіріп, олардың инвестордан бізді елімізге шақыру керек. Барлық мүмкіндіктер жасалған біздің елімізде. Енді қазақта, өзбекте бұл түркі тілдес халықтардың ішіне жатады. Бәріміз тегіміз түрік. Осы қазақ-өзбек қатынастары түркі тілдес халықтардың ынтымағын қалай нықтай түседі деп ойлайсыздар? Себебі Тұран идеясы, түркі бірлігі, осы жөнінде бір ой қоса кетсеңіз. Жаңа Шерзот екеуміз осы хабарға дайындық үстінде әңгімелесіп жатырмыз. Экономика құдайға шүкір ақырын ақырын тіріліп жұмыс істеп жатыр. Енді экономика өзінен кейін ғылым мен мәдениетті тарту керек. Өткен жолға Ташкентте болған басқосуымызда, конференция, ғылыми конференцияда да өзбек ғалымдармен осы жағынан пікірлестік. Байланыс керек, жақын қарым-қатынастар керек. Сондықтан да біздің театр афишаларынан біз ана өзбек өнер коллективтерінің жарнамаларын көруіміз керек. Тамаша артистері бар, тамаша әншілері бар, бишілері бар, рақыс топтары дейді. Соларды біз көруіміз керек. Біз шығыстық тамырдан үзілмеуіміз керек та. Өйткені шығыс деген бұл керемет орта ғасырлық әдемі өркениет. Теңдесі жоқ өркениет. Мына потерянная цивилизация деген бір ағылшындық ғалымның үлкен бір кітабы шықты. Таң қаласың. Хорезмнен бастап алмалыққа дейінгі өркениет. Бұл адамзат бала жасамаған өркениет жасаған бұл жердегі халықтар. Сол өркениеттен өзбек әлі де тамырын ұстап отыр солдан. А біз соңғы кезде мына ылғи батыстанып кеттік та. Ал енді сол ана тамырға қайтып келуіміз керек. Демек сол тамырды сақтау үшін де осы қазақ пен өзбектің жақындығы күшті болу керек қой. Иә, жаңа өзің айтып отырсың. Қазақтың қазақылығын сақтау үшін өзбекке де жақын болу. Тұрандық өркениет. Сол өркениет. Сырдың бойында жасалған өркениет. Біз сол тамырдан қолымызды үзбеуіміз керек. Рұқсат болса, тағы да қосып кетейін. Әрине, Жамбулаға өте дұрыс мәселені қозғап келе жатыр. Қазіргі күнде біз көріп тұрмыз, біздің қарым-қатынасымыз жақсы деңгейге жетті. Біз қазіргі кезде осы біздің экономика болсын, мәдениет саласы болсын дамып жатыр. Мен айтам, осы екі елдің қарым-қатынасы басқа осы көрші елдерге үлгі болады деп. Осы жалпы Орта Азиядың осы мемлекеттер бәрі осыған қарап осындай достық қарым-қатынас жасайды деп мен кәміл сенемін. Сонда енді әрине біз бастадық. Осы Жамбыл ағаны айтқан сөздеріні Қазақстан бастады. Қазіргі күнде біздің театрларымыз Өзбекстанға барып жатыр. Мәселен осы нақты өзбек театр туралы айтайық. Ол осы жыл ашылған кезден бастап бір 10 күндей осы Өзбекстанда өзінің өнерін көрсетіп келді. Бұл дейміз, біз өзімізді осы мәдениетімізді көрсетіп, біздің Қазақстанымызда қалай театрлар жұмыс істейді, басқа салаларда жұмыс істейді. Соларды біз көрсетіп оларға, оларды да тарта аламыз. Шыңғыстан айтып отырған Сайрамда өзбек театры. Ол үлкен бір жақсы драма театры бар. Сол оршаққа да келіп өнер көрсетіп жүреді. Негізінен сондай бір өнер коллективі театр Астанадан да ашылу керек деп ойлаймын. Былтырғы жыл Өзбекстан жақсы жасады. Абайдың жылы қылып өзі кәдімгідей ел президенті өзі атап өтті. Жыл бойы мектептерде Абайды оқыды. Өзбек мектептерінде қаншама жұмыстар атқарылды, өзбек тілге аударылды. Абайдың еңбектері аударылды. Сосын Абайдың әдемі ескерткіші бар. Тамаша дүниелер бар.
На біздің астанамызда да, енді әр түрлі қарап отырым, әр түрлі елдердің өкілдеріне берілген көшелер бар. Мысалы, Франция кварталында Маршал Гольдің скульптурасы деген сияқты. Ататүрік бар. Тұрып, Ататүрікті бар. А неге, мысалы, біз Әлішер Науаиға арнап бір көше, бір жерде бір парк, сквер, я мысалы, бір жерге әдемі ескерткіш неге қоймасқа. Енді Абайдың өзі де Әлішер Науаиды өзіне пір тұтқан ғой. Әрине, ұстаз көргін. Сонда біздің ортамызда бір қарым-қатынастарға бір жақсы дәнекер болар еді. Негіз болатын еді. Мен тағы қосып кетейін Жамбұл ағамға. Әрине, Жамбұл аға осы барлық жұмыстарды біздің ақсақалдарымыз бар. Олардың бірісі Жамбұл ағамыз. Қай шараны өткізбесек те, қай деңгейде өткізбесек те, қашанда барып ағамызбен ақылдасамыз. Үш жылдан бері біз Әлішер Науаиға бағыттап әдеби кешін, яғни рухани кешін өткізіп жатырмыз. Осы жылда, осы қасан жылы жариялаған кезде Өзбекстанда біз осындай рухани кешті өткіздік. Өзбекстандан қонақтар келді. Сол басқа да мемлекеттерден қонақтар қатысты. Осы Қазақстан халқы ассамблеясының хатшылығының меңгерушісі қатысты. Түмебаев Жансейіт Хансейдович. Мен ойлаймын, сосын осы бастамалар арқылы біз әкімшілікке де хатты жолдадық. Мен ойлаймын, осы ағамыздың ой-пікірлері, осы ескертіш туралы, көшелер туралы, оларда жүзге асырлады, жақын арады деп сенемін. Енді қазақта мынандай сөз бар ғой, Ташкент көрген дейді. Бар. Ташкент көрген деген сөз өте керемет. Деңгейі жоғары деген сөз. 19-шы ғасырда, 20-шы ғасырдың басында Ташкент көрген деген сөз болса, қазір болашақты оқып келгендерге Лондон көрген, ақш көрген деп айтып жатамыз. Бұл енді шынымен де үлкен бір өркениеттік баға әр адамға берілген. Біздің мына ұлы далада үлкен кеңістікте. Енді жаңа біз Қазақстанның елордасы туралы айтып жатырмыз. Енді Ташкент туралы айтсақ, Ташкентте талай қазақтың зиялылары өмір сүрді, білім алды, қызмет етті. Осы деректерді зерттеу, халыққа жеткізу ісімен қазіргі ғалымдар қалай айналысу керек? Себебі жаңа сіз өзіңіздің сөзіңізде ғалымдардың арасындағы байланыс қажет дедіңіз. Осы іске бір арнайы жоба немесе бір бағыт қажет деп ойламайсыз ба? Енді бұл бағытта да айтылып жүр әңгіме бұл. Айтылып жүр. Теория түрінде бар. Теория түрінде бар, ұсыныстар түрінде бұл бар, жұрттың бәрінің құлағында. Әсіресе мына рухани жаңғыруға байланысты, сосын қасиетті Қазақстан бағдарламаларына байланысты түгендеу керек. Сол жерде толып жатқан ескерткіштеріміз бар деген. Сосын бір жеке бір инициативалармен ол жаққа барып та жүрміз. Мен алдыңғы жылы бір Хорезмге барып келдім. Сол жерде тағы бір қазақ тарихына қатысты керемет бір дүниелерді зерттеп келдік. Ана қият деген қала Бируни дейді қазір енді. Енді тарихтың бір қорық сияқты да бір ескерткіштердің ашық аспанасындағы музей сияқты. Соны көріп келу керек болды. Одан биылына барған уақытында мына Қыбырай деген жерге бардым. Біздің шежірелерде көп айтылады Қыбырайдыр мен. Ташкенттің дәл жанында. Барып аралап келдім. Енді қызық тарих тұрды. Қазақ мектептері бар екен. Сосын енді біз руды әлі есімізде ұстап жүрген халықпыз ғой, өзбекті, қазақты. Мына қарасаңыз ана Жалайыр, Арғын, Шанышқыл деген ауылдар тізіліп тұр екен да жер жерде. Содан ойладым, мына шіркіні толып жатқан дүние бар. Осы жақында бір ғалымдар ана Танды жағына барып бір жұмыстар жасап жатыр. Сосын өзің айтқандай, Ташкенттің өз басында қазақ тарихына қатысты толып жатқан әдемі дүниелер бар. Әсіресе ана Орта Азия университеті бар ғой, атақты 20-шы жылдары қазақ зиялы қауымы жұмыс істеді, оқыды. Енді сол университетті бізге тірек қылу керек та, мәдени қарым-қатынастарға тірек қылу керек. Қазір әдемі бір корпустары тұр. Сол жерге бір зерттеу ма, сол жерге бір кабинет ашамыз ба, өзіміз жаңа жағдайда бір ғылыми, қазақ ғалымдарының бір Қазақстан ғылымы деген сияқты бір кабинет ашып қойсақ, сосын сол жерге барып жұмыс істеп отырсақ жақсы болар еді. Сіздің қандай пікіріңіз бар осыған байланысты? Тағы да бір мәселені қосып кететін жерім бар. Қараңызшы, Өзбекстанда қазақ мектептерінің саны 400-ден астам. Қазақстанда да өзбек мектептері бар. Оларда аз емес. 136 мектеп бар өзбек тілде сабақ берілетін мектептер. Бұл да мен ойлаймын, осы екі елдің бір-біріне құрметті көрсеткен деп білемін. Сосын Өзбекстанда қазақтардың санын мен енді Жамбұл ағамыз нақты біледі. 1 миллионнан астам, 2 миллионға жақын қазақтар бар. Өзбектердің саны осы елімізде 600-ға жақын өзбектер. Көбісі енді Түркістан облысында, Шымкент қаласында. Өзбектер бар. Бұл негіздер, бұл осындай фактор, бұл бір-біріміздің осы жақындығымызды, бір-бірімізді осы саясатымызды, осындай достық саясатты, яғни көршілермен жақсы тұру деген саясатты біз
біздің елбасымызды, біздің осы үкіметімізді қалыптасып келе жатыр. Мен ойлайым, бұлды бұған себеп деп есептеймін. Я президент Қасым-Жомарт Тоқаев Ташкентке жасаған сапарында өзбек халқына, өзбек мемлекетінің басшылығына алғыс айтқан болатын. Осы қазақ халқына осындай қамқорлықтарыңыз үшін, бір ерекше жылы көзқарастарыңыз үшін алғыс айтамын, рахмет сіздерге деп. Бұл да соның бір жаңағы мектептер туралы айтылып жатыр. Бұл соның бір көрсеткіші, нақты бір нәтижесі деуге болатын шығар. Құрметті көрермендер, енді хабарымызды журналистеріміздің дайындаған арнайы шолуымен жалғасақ. Кеңес үкіметі құлап, ақш пен совет арасындағы қырғи қабақ соғыс аяқталысымен глобализация процесі тездеген еді. Еркін сауда жаңа либерализм мен ашық нарық Орта Азия елдеріне де келді. Алайда саяси экономика ғалымдары айтып жүргенде енді әлем елдері өңірлік қатынастарға мән бере бастады. Орта Азия елдері Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Түркменстан және Өзбекстан, Біріккен ұлттар ұйымы, Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы секілді ғаламдық институттарға мүше болды. Алайда ТМД, ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымы, Еуразиялық экономикалық одақ, Шанхай ынтымақтастық ұйымы бір белдеу, бір жол экономикалық бағыт аясында әрекет етеді. Well, regionalism is an interesting concept. It's very much pushed by the governments of Uzbekistan and Kazakhstan, in particular those two. But regionalization деген концепті Өзбекстан мен Қазақстан үкіметтері жиі қолданып отыр. Бұл арада екі әрі мемлекеттер Қытай мен Ресейдің орнын атап өтпеске болмайды. Бұл елдер өздерінің өңірлік бағдарламаларын дамытып отыр. Менің ойымша Қазақстанның көпвекторлы саясатты ұстануы аса маңызды. Орталық Азиядағы аймақтық интеграциядан Қазақстан мен Өзбекстан тек ұтады деп ойлаймын. Себебі Орталық Азиядағы басқа үш ел кедей. Олар изоляцияда, халқы миграцияға түсіп отыр. Қырғыз, тәжік, түркмендер Қазақстан мен Өзбекстанға келуді қалайды. Бұл экономикалық мүдде, олар жұмыссыз деп жүр. Сондықтан ішкі және сыртқы саясаттарындағы ұстанымдарға үйлесе, Қазақстан мен Өзбекстанның қатынасынан екі елмен көршілес елдерге келер жақсылық көп. Тәуелсіздіктен кейінгі қазақ-өзбек қарым-қатынастары ол үлкен деңгейге жетіп отыр. Орталық Азиядағы негізгі күш осы интеграцияға негіз болатын, интеграцияны алға жетелейтін Қазақстан мен Өзбекстан болып табылады. Орталық Азиядағы аймақтық бірігу бүгінгі таңда ең негізгі саясаттағы мәселелердің бірі болып табылады. Өйткені аймақтық бірігу арқылы ғана біз негізгі проблемаларымыз шеше аламыз. Сыртқы саясатта болсын, ішкі саясатта болсын. Өйткені мынау еңбек мигранттарының көптеп келуі, мысалы Қырғызстаннан, Өзбекстаннан, басқа да елдерден, осылар бір ортақ бір заңға бағына ма, осы мәселені ортақ бір заңмен реттеуге бола ма деген мәселе қазіргі таңда шешімін шешуге тиіс негізгі мәселелердің бірі болып табылады. Ал белгілі бір аймақтық біріге алған мемлекеттер ғана болашақта шын мәнінде бәсекеге қабілетті мемлекеттердің қатарына кіреді деген бір осындай ойлар бар. Ал аймақтық біріге алмаған мемлекеттер басқа бір мемлекеттердің ықпалында қалуы мүмкін. Басқа бір мемлекеттің экономикасында жұтылып кетуі мүмкін деген ойлар бар. Сондықтан да аймақтық бірігу бүгінгі таңда мына Қазақстан мен Өзбекстанға қарап отыр. Мына Орталық Азияның көлемінде айтатын болса, Өзбекстан мен Қазақстан аймақтық деңгейде біріге алып, ортақ сыртқы саяси концепциясын жасай алатын болса, міне сонда біз керемет аймақтық бірігудің үлгісін көрсете алар едік. Қазақстан мен Өзбекстанда осындай екі жақты қарым-қатынас орнатып отырған елдер. Жағырапиялық және тарихи тұрғыдан жақындығы бар. Оның үстіне Орта Азия деген аймақта бұл қос тәуелсіз мемлекет маңызды ойыншылар. Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына мүше болды. Ал Өзбекстан да осы ұйымға қарай жол сала бастады. Демек, көрші елдердің алыс-берісі мен барыс-келісі көбеймесе азаймас. Сөз қонақтарда. Енді тағымнандай бір сауал, қазір Өзбекстанда үлкен-үлкен өзгерістер болып жатыр шынменде. Үлкен жақсы өзгерістер. Ашықтық, мысалы Тәжікстанмен де байланысын нығайтып жатыр. Қазақстанмен де байланыстар жаңа бір керемет деңгейге шығып жатыр. Бұл шынмен мәнінде бізді қуантады. Бұған біз әрине қуаныштымыз. Осы өзгерістерге, мысалы, инвестициялық жағынан, мәдени жағынан біз қалай ықпалдаса аламыз? Енді менің өзім осы жақында таяуда барғанда көргенім Өзбекстан қатты өзгерісті. Өзгеріске бір баға бере кетейікші. Өзгерісінде. Мысалы, мына экономикалық саясатта ерекше өзгеріп жатыр. Өзгерісінде барлық салада өзгеріс болып жатыр екен. Маған өзім ұнады. Өзбекстанның болашағы зор деген. Өзгеріс жақсы болып жатыр. Иншалла жақсы болып жатыр.
сосын мәрі аса бір ана бюрократияда кішкене тыйылыпты, тізгінделіпті. Сосын жалпы өзбек халқының адами капиталы күшті. Бұл енді сандық жағынан, демографиялық жағынан да айту керек, сосын моральдық жағынан да. Толерантность дейді ғой, төзімділік деңгейі өте жақсы, өте жоғары. Енді ауа райы да соған қолайлы шығар, күн көрістерде енді арзандық бәрі әсер ететін шығар, сосын қауым болып өмір сүру. Мына махалла тәртібін әлі бұзбаған. Махалла болғаннан кейін ол жерде сен бастықсың ба, сен генералсың ба, сен ешкім қарамайды ғой, ол жерде махалла өзін өзі басқару жүйесі бар. Ол жерде адам бәрі тең. Мұқтаж адам болып көмектеседі. Иә, тым асып тасып бара жатқан адамды тізгіндейді жаңа жерде. Сондай махалла тәртібі жақсы сақталады. Адами құндылықтар жақсы. Қоғамдық жүйе өте жақсы сақталады. Өте жақсы. Менің ойымша осы мәселелерді біз ескеруіміз керек. Біз мына КСК деген бір жансыз нәрсе ғой. Жансыз, рас айтамын. Тек қана ақша жинауды біледі. А КСК-ның жүйесіне ана махалланың тәртібін кіргізсе, бізде біздің қалаларымызға да бір адами капитал кіреді. Демек, бұл байланыстар тек қана жаңағы экономика, бір тарих емес, кәдімгі бір құралдарды алу. Иә, алу керек, алу керек. Мына Орта Азия аймағы сырт көз алпауыт елдердің үлкен бір мүдделері тоғысып жатқан жер ғой. Қазақстан, Өзбекстан, бұл мына Ауғанстанға шығатын, мына жақта Қытайға шығып кететін үлкен аймақ. Бұл жер шынымен де сан ғасырлар бойы үлкен елдердің бір мүддесінің тоғысып жатқан жері. Енді Қазақстан мен Өзбекстан сондай тізе қосып қимылдайтын болса, осы Орта Азиядағы бірлікті сақтауда, тыныштықты сақтаудағы фактор қалай болады? Себебі Орта Азияға шыны керек, сырттан көз тігіп отырған елдер аз емес. Әрине, ол ана ерте уақыттан біз Дзержинскийдің заманында да айтылған әңгімелер ғой әлгі. Шахмат алаңы бұл желінетін. Ұлы шахмат тақтасында бұл біз ана желінетін фигуралардың қатарында жүрміз ғой. Жасырмай оны айтып отыру керек халыққа. Егер де біз жеке-жеке әркім өз бетімен жүретін болса, біз жем боламыз. Әлемде ол геополитик, ол ашық айтып қойған шаруалар. Сондықтан да бізге қайткенде де бірлесу керек. Енді орта ғасырларда біздің аталарымыз мемлекет құрып жатқан уақытында көмектесті ғой, парсыға қарсы соғысқа екі рет көмегін берді жаңа жерде қазақ әскерлері барып, қазақ жауынгерлері. Ол кезде де яғни мүддені ойлағанда басқа түркілік мүдде бар ғой, түркілік тұрандық идеялармен өмір сүрді ғой. Ана Әлтәуке ханның өзі де ана Түркістанда Ташкентте билік құрған уақытында айтады ғой, мен тұранның тағында отырмын, Афросиаптың тағында отырмын дейді. Бұл бір тақ бір мемлекеттің жері ғой ерте уақытта. Сондықтан да сол бір ортақ мүдде болу керек. Мен ойымша көп жағынан мына біздің тілші ғалымдарда қызмет жасау керек. Біздің тіліміз мына 20-шы ғасырда әлгі бірнеше рет ана алфавит реформаларын өттік қой біз. Жаңа біресе латынды кіргіздік, одан біресе кирилді кіргіздік. Сөйтіп келді дағына тілде айырмашылық болып кетті да. Өзіміз айтамыз, ой біздің артикуляциямыз жақсы деп. Мысалы мен деген сөзді бір сөз өзбек бір түрлі айтады, біз бір түрлі айтамыз жаңа жерде. Сөйтіп ана алфавит қатты әсер етіп жүрді көп жағдайда. Меніңше тілші ғалымдар осы мына ортақ тіл құрастыруға, тіптен де таз ортақ болмаса да жақындастыруға қызмет жасар еді. Сосын енді біз енді алфавит, латын алфавитін қабылдап жатырмыз. Өзбектер кіргізді. Соның тәжірибесін де пайдалану керек. Қазақ тілінің позициясын нығайтуды да өзбек тілінің өте жақсы болар. Өте күшті болар. Байыту жағынан, термин жасау жағынан. 20-шы ғасырдың басында біздің зиялы қауым татар, өзбек, бәрі бір тілде сөйлеп, бір тілменен жазып сөйтіп жүрді. Бір-бірімен қарым-қатынастары жақсы болды. А қазіргі уақытта кішкене қиналып қаламын жаңа жерде, таза өзбек тілінде, таза қазақ тілінде сөйлеген уақытта. Барлығын шешетін адамдардың қарым-қатынасы ғой. Неғұрлым жақындық сезіліп тұрса, ол экономикада жүреді, басқа салаларда жүреді ғой. Әлі бір бүтінсіп тұрсаң, қарапайым адамдардың арасында қарым-қатынас ең бірінші кезекте. Ең бірінші кезекте. Саясат немесе үлкен деңгейдегі мінберлердегі айтылатын нәрсе ол бір басқа. Ал кәдімгі күнделікті шекарадан өтіп, саудасын істеп жүрген, оқып жүрген студент болсын, олар бір-біріне деген бір ждақат, махаббат болса, ол кейін үлкен бір бауырмалдыққа, жақсы түсіністікке бастайды ғой. Бұл енді шынымен де осының төңірегінде жұмыс істеу керек. Себебі қарапайым адамдар осының бәрін жүзеге асырады ғой. Әрине. Иә, енді тағы мынандай сауал, ақпараттық байланыс. Мысалы, Еуропадағының бірігуін алып қарайтын болсақ, ең бірінші экономикадан кейінгі біріктіретін фактор бұл ақпарат. Ақпарат айдыны. Енді осы ақпараттық байланысты қалай күшейтеміз? Себебі біз бір-біріміз туралы көп нәрсені әлі қазіргі уақытта біле бермейтін сияқтымыз.
Рас, енді ақпараттық байланыстар нашар. Бұл жағын айтып отырмын ба, тіл мәселесі деді. Жазба тілі тіпті қиындап кеткен, екі жақтың жазба тілі. Бұл оқылу қиын. Мен де енді арнайы айналысқандықтан амал жоқ, енді оқисың ғой, үйренесің. Біздің енді Шымкенттің халқының біраз енді өзбекше бұлай ауша саудасын жасайды, араласып отырады, олар біледі. А жазба тіл екі ортада жаңа ақпараттық тіл жазба тілі ғой негізінен. Ол онша дамымаған. Енді бір WhatsApp пен бір демелер әлеметтік желіде таратылып жүр. Бірақ соң кезде жанданып келе жатыр. Білесіз бе, мәселен осы Өзбекстанда президенттің сайты бар. Сол сайты қазақ тілінде аударылды. Қазір қазақ тілінде. Иә, бұл жақсы не болды? Өткенде айтылды. Сосын, мәселен, Өзбекстанда қазақ тілінде каналдар бар. Газеттер бар да. Мәселен, біздің Қазақстанымызда да қазір мынау Қазақ ТВ Өзбекстанда бар ғой. Иә, Қазақ ТВ бізде өзбек тілде бағдарламасын аударып, қазір шығарып келе жатыр. Бұл да мен ойлаймын, осы екі елдің байланыс, яғни күшейген соң нәтижелер деп. Рас, ол мәселеде ұмытып кетіппін. Мына қазір Абдумалик Сарманов деген азамат осы жерде мына өзбек тілінде радио хабарлар жүргізіп жатыр. Ана Хуршида екеулері жап жақсы өзбекше хабарлар жүргізіп жатыр. Негізінде дұрыс айтасыз, Саид. Кеңейту керек бұның форматын. Бұның форматын кеңейту керек. Бұл ана ол редакцияны үлкейту керек меніңше. Көбейтіп, оны бір өзбек қауымдастығы деген үлкен қауымдастық. Бұл тек қана Өзбекстан жерінде ғана 33 миллион бар. А анау Ауғанстанда, Түркияда тұратын толып жатқан басқа да өзбектер бар. Негізі өзбек тілді ақпаратты көбірек тарату керек Қазақстанға да. Мүмкіндігі келгенше тарату керек. А олар өзбектерінше содан кейін қайталап қазақ тілінде де жасап жатады. Енді олар бізге қарап тұр ғой. Қазақстанда қаншама мүмкіндіктер жасалған өзбектер үшін. Мәселен, өзінің тіл сақтау үшін мектептер бар, қаншама газеттер бар, ондан астам газеттер бар, шығармашылық топтар жұмыс істеп келе жатыр, қаншама жазушылар, кітаптарды өзбек тілде шығарады. Ол да бұл барлығы мүмкін ғой. Бұл саясаттың нәтижесі, осы сосын қазақтармен қалай қарым-қатынас жасалған, мәселен, осы мәдени орталықтардың дамуына қандай мүмкіндіктер берілген. Тегін түрде достық үйлерді, кабинеттер берілген. Мәселен, осы, мәселен, биді, осы, яғни, ұлттық аспаптарды сақтауда. Бәрісін біздің елімізде осы беріліп тұр. Әрине, Өзбекстан бұған қарап, олар үлгі алады. Мен соған бір мәселен, мысал ретінде айтайын. Өзбекстанда өткен кезде осы парламенттің спикері келді. Таң қалды біздің елордамыздың осы достық үйіне жұмысына қарап. Демек, жаңағы сыртқы байланыстар, экономикадағы реформалар, инвестиция тарту ісінде Өзбекстан Қазақстанның мысалы модельдерін пайдаланса, жаңағы ұлттық болмысты сақтау, әлеуметтік қоғамдық құрылымдарды нығайтуда Қазақстан Өзбекстаннан алатын үйренетін тұстары көп. Сондықтан біз бір-бірімізге тіреу болсақ, адами құндылықтар, шығыстық құндылықтар, мына тәрбие мәселесі. Біз кішкене Қазақстан ашық айту керек, вестернизация көп шұралық қой. Вестерн кетіп қалды. Ал Өзбекстан өзінің геосаяси, географиялық орналасуының ерекшелігіне қарай, мына ұлттық болмысты сақтау арқылы демографиялық өсімнің жаңағы тәрбие мәселесінде, ақсақал институты мәселесінде өте ілгері. Сондықтан осындай бір алыс-беріс болса, онда біз бір-бірімізден үйренетін заттар көп, бір-бірімізге осыны үлгі болып, бір-бірімізге тірек болсақ, мен ойлаймын, Жамбылға біздің елдеріміз бұдан да жоғары мәртебе көтеріледі. Абырой да көтеріледі бұдан да жоғары мәртебе. Енді жаңа сіз айтып қалдыңыз, ғалымдардың арасындағы байланысты күшейту керек деп. Осы ғылымға келсек, ортақ тарихты, ортақ болмысты өткенді зерттеуде ғалымдар қазір қандай бір жобалардың аясында біріге алады? Ғылыми алаңдағы қарым-қатынастар жаңа қалпына келіп жатыр шын айтқанда. Өйткені біз енді 90-шы жылдардың ауыртпашылығынан өттік, өзбек ғалымдары да өтті, орта буынды жоғалтып алды өзбек ғалымдары. Біздің өзіміздің орта буынымыз әлсіреп қалды. Мен қарап отырмын, өзбек ғылымында көбінесе үлкен буын бар, қазір енді жастар келіп қалған, сосын жас буын, жаңағы магистрант, докторанттар келе жатыр. Яғни ана орта буынның жоқтығы әсер етіп жатыр да. Байланыс тұрушы орта буын ғой негізінен. Жұмыстың ауыртпашылығын жасайтын орта буын жасайды. Осындай ауыртпашылықтар бар, қарым-қатынасқа кәдімгідей кедергі келтіреді ана мамандардың жоқтығы. Енді тарихтың өзін қарап отырсаңыз, сай жаңа сөзіңіз аузыңызда. Енді тарихи идеология дейміз, тарихи жады. Мына Өзбекстанда көбінесе Әмір Темірге бағытталды. Әмір Темірді зерттеу, соны дәріптеу, марапаттауға бағытталды. Ал енді
бізге, мәселен, жақындықты нығайту үшін, бізге мына Абылхайыр Мұхаммед Шайбани мен Қасым Хан арасындағы қарым-қатынасты көбірек көрсеткен бізге пайдалы болар еді деп ойлаймын. Түсініктірек болады. Түсініктірек болады. Екі халықтың арасындағы қарым-қатынасты жасауға да жақсы болады. Қарап отырмын, Ташкентте. Бабырдың Бабырдың әңгімелері. Осы мәселелерді айттық өткен жолы. Енді қазір өзбек ғылымының беті бергі бұрылып қалды. Өйткені мына 90 жылдар Бішкенте бір дұрыс идеология болмады енді ана. Тәуелсіздіктің бір әсері, эйфория заманы болды сондай бір. Интеграциядан гөрі ішкі мәселелер қатты болды. Ішкі мәселелер. Ашын мәнде бізге қазақ пен интеграцияға өзбекке мына Мұхаммед Шайбани тұлғасы пайдалылық болды. Өйткені айтып жана парсы қарсы соғыстар Мұхаммед Шайбани қазақ даласымен қарым-қатынасын ұстап, сол арқылы жаңажды парсыға қарсы шығып отыр. Яғни мына Ташкенттің өзінде толып жатқан құрылыстар бар, Мұхаммед Шайбани кезінде жаңғыртылған. Ертеде салынған, әдемілеп жаңғыртылған уақыты Мұхаммед Шайбанидің кезінде. Яғни оған да енді қазақ даласының бәрінің қарым-қатынасы болып тұр ғой жаңа жерде. Сосын біздің мына бір сыпыра тарихымыз, мына шығысқа қатысты тарихымыз, сосын этникалық тарих, мына Ташкент шығыстану институтының архивінде көп дүниелер жатыр. Осыған байланысты да бір жұмыстар атқарылса деп біз ұсыныс білдіріп жатырмыз. Негізінен ортақ идеология, ортақ платформа табылса, ғылыми жағынан да жеңіл болар еді. Ғылымды жаңа идеологиялық бір нысандар жасалмай, ғылымды жіберуге болмайды. Ол шулатып жібереді. Ғылым шулады. Яғни ғылымның еңбегін басқалар пайдаланады, ғалымның еңбегін. Олар шулатып жүреді. Екі ортаға бір жақ шақ пайда болады. Негізінен бұл жерде екі жақтың ғалымдары кездесіп, бір негізгі ғана методологияны ақтап алу керек. Анау сенікі деген сияқты. Фараби менікі, жоқ менікі деп жаңағы дауласа береді. Ол енді бір үйдің балаларының арасында болады. Сол жағына түсіп кетпей, анау менікі менікі деп таласып қалмай жаңа жерде. Ортақ платформа жасауымыз керек. Фараби ма? Ол ортақ түркілік тұлға. Қайраткер. Қайраткер. Осындай мәселелерді анықтап алуымыз керек. Сосын әрі қарай жұмыс жеңіл жүреді. Сіздің пікіріңізді білсек. Жамбылға өте керемет айтып кетті. Бұл әрине бізде осындай ортақ тұлғалар көп. Мәселен, Алишер Науаиді алсақ, біз ортақ баламыз. Олда, мәселен, сол кездерде осы ең бірінші түркі тілдерінің дамуына негіз сол тілде жазды ғой. Сондықтан осындай тұлғалар бізде өте көп. Сол мен толығымен жамбылағанмен қосыламын. Біз оларды бөлмей, оларды біз біріктіретін тұлғалар ретінде қабылдауымыз керек. Осы барлық түркі халықтар үшін, білесіздер ме, мынау Алишер Науаиді түркі халықтар, Түркиядағы адамдар, оларды да құрметтейді, өзімізді, осы тілімізді қалыптастырған бабамыз деп есептейді. Сондай тұлғаларымыз өте көп. Жаңа тұлғалар деп айтып отырмыз. Мысалы, мен былтыр Үндістанға бардым. Кашмирде Мұхаммед Хайдар Дулатидің жерленген жерінде болдық. Сонда бір қызық дерек аштым мен өзім үшін. Енді Дулатиді білеміз ғой. Мұхаммед Хайдар Дулати мысалы үшін Бабырмен бөлекін. Бұл өте қызық фактілер. Және бұның бәрін зерттеп, бұны тіпті жаңағы қоғамдық ғылымның айналасында жүрген адамдардың өзі бұлай іштей зерттемесе онша біле бермейді. Үндістанның ұлы даланы мен байланыс өте күшті. Және осы жерде өзбек бауырлар бар. Соның бәрі бірге бір комплексті түрде қаралса, өте қызық. Себебі Үндістан бүкіл әлемдік тарихта алатын орны керемет қой. Бұл әрине Жамбыл ағамыз айтқандай, мынау методология туралы айтты. Ол өте дұрыс осы пікір. Және осыны біз қолға алуымыз керек. Сонымен бірге әр бір ғалым осы жұмыстарға кіріскен кезде адалдықпен кірісу керек. Мәселен, өзбек ғалымдар өзіне тартпай. Өзіне қарай тартпай. Біздің қазақ ғалымдар өзіне тартпай. Керісінше болмай. Стереотиптер болмау керек қой. Адалмен істеу керек. Қандай болса, бірақ осы адалмен болғанымен біз біріктіретін негіздерді іздеуіміз керек. Соған бағыттауымыз керек. Барлық зерттеулеріміз. Сол кезде біз дұрыс бағытта боламыз деп ойлаймын. Кезінде енді сырттан бізді бөліп те келді ғой. Мысалы, кеңес кезінде Ташкент пен Алматының арасын, Пахтакор мен Қайрат деген сияқты көп болды ол енді. Астыртын саяси тұрғыда жасалды, оны ашық айтуымыз керек. Мысалы үшін саяси басшылардың бір бәсекесі сияқты ретінде көрсетті. Бірақ енді бұл өткен заман,
қазіргі буын оның бәрін түсініп, басқаша бұны бағамдау керек. Өткен тарихқа сыни тұрғыдан қарау деген мәселе бар ғой. Осы қазақ-өзбек қатынастарында сол тұрғыдан бір саралап алу керек сияқты. Әрине. Енді біздің хабарымызға арнайы әріптестеріміздің дайындаған сюжеті бар екен. Сол сюжетті көріп алсақ, сосын сұхбатымызға қайта ораламыз. Өзбек халқында қазақпен жолдас болсаң, жолда қалмайсың деген мақал бар. Бұл қазақтың адалдығын досын жауға бермейтін, жаугерлігін қонағына, кең бейілдігін аңғартса керек. Қазақтарда түбі бір түркі бауырын өзбек өз ағам деп сыйлайды. Көршілес елдер арасындағы тарихи достықтың тамыры тереңде жатыр. Обаста қазақ пен өзбек біртұтас халық болды. 15-ші ғасырда ғана екіге айырылды. Тарихшылар екі халықтың тірлік тынысына байланысты қайшылық туған деп есептейді. Шамасы жер мәуесіне қараған отырықшы өзбек пен мал сүмесіне қараған көшпелі қазақтың шаруашылық жағдайы өзара үндестік таппаса керек. Мұхаммед Хайдар Дулатидің тарихи Рашиди еңбегіне сүйенсек, өзбек хандығынан іргесін бөлген Керей мен Жәнібекке ілескен жұрт әуелі өзбек қазақтар деп аталған. Кейіннен өзбек атауы қолданыстан шығып, барлық жылдамада тек қазақтар деп жазыла бастаған. Әрине, әр заманда әр түрлі мәселе, әр түрлі оқиғаның болғаны рас. Қазақ хандығы мен өзбек хандығы Орталық Азия қалаларын алма кезек емденіп отырды. Мысалы, Қазақ хандығы күшейген кезде Ташкент, Ферғана, Хорезм, Самарқанды жаулап алса, Бұқар Қоқан хандықтары нығайғанда Әулиеата, Сайрам, Түркістан, Ташкент қалаларын өзіне қаратты. Өткен істі жоққа шығара алмаймыз. Дегенмен, екі елде тәуелсіз мемлекет атанып, өзгеше бір өріске бет қойғанда тарихтағы мұндай көлеңкелі көріністер келешекті айқындауға көмектеспек. Тарихтың өн бойында қазақ пен өзбектің сауда-экономикалық байланысы тоқтаған емес. Қырдағы қазақтар жыл сайын өзбек шаһарларына төрт түлік малын апарып сатып, базарынан тұрмысқа қажет бұйымдарын алып кететін. 20-шы ғасырда 70 жылдай уақыт Совет одағы құрамында бауырлас республикалар болып өмір кештік. Тәуелсіз Қазақстан мен Өзбекстан алғаш рет 1992 жылы 24 маусымда ресми құжатқа қол қойып келісім жасасты. Содан бері достыққа сызат түскен жоқ. Терезесі тең екі мемлекет, аймақтағы сенімді стратегиялық әріптестер. Енді тағымнандай сауал, кез келген мына қоғамдық процесті, әлеуметтік өзгерістерді, ой сананың өзгерісін буын жасайды. Жастар осы тәрбиені көрсе, мысалы біздің жаңағы алаштың қайраткерлері, өзбектің интеллигенциясы бұның бәрін білген және керемет байланыс болған, бір гармония болғанда. Бірақ ол өкінішке қарай жаңағы отарлаудың кесірінен үзіліп қалды да, қазіргі уақытқа енді біз соны жалғауымыз керек. Мына жастарды тәрбиелеу қалай жүру керек, мына университеттер дейміз, мектептер, осының бір жүйелі жолын айтсақ бола ма? Енді тәуелсіздік уақытында да біз енді жағдайды көтеру керек болды, экономикалық мәселелерді батыстық жолмен шештік қой, енді шоктық терапиядан өттік деген сияқты. Енді шығыстық ана қайнар көздерге қайтып келу керек, басқа шамал жоқ. Сосын мына бізде тарихшылардың да кінәсі болар, мына тіпті 20-шы ғасырдың өзіндегі біздің бейнетімізді біз дұрыстап көрсете алмай жатырмыз да. Жаңа айтып отырмыз ғой, кейде тіпті біздің бір жазушыларымызды түп жай жерден бөледі, халықты екі халықты бөліп жібереді. Мәселен айтады, қазақтар 37-ші жылы қазақ интеллигенциясы түгел атылды, ал өзбек интеллигенциясына шақ адам атылды деген. Ешқандай негіз жоқ, бір зерттеу жоқ. Негізі жоқ қой. Оларда да разнарядка Москвадан атты, жаңа жерде разнарядка келеді, мұнша адамды атасың дейді, атады. Бізде де мұнша адамды атасың дейді, атады. Москвадан кәдімгідей әлгі анау жоспар кеп отырады. Кәдімгі Ташкентті алу, басқа бәрі жүрген ғой жоқты дейді. Бәрі жүрді. Сосын мына 20-шы ғасырдың басындағы мына саяси қозғалыстар. Біз ешқандай хабарымыз жоқ. Біз Алаш орданы өзіміз жаңа зерттеп жатырмыз дағы. Ана өзбек жерінде болған, Ташкентте болған, ана Молода Бухарцы дейді, ана Бухарада болған қозғалыстардың бірде біреуін білмейміз. Ал енді ана Бөкейхановтар ана кімдер неге жіберді? Шоқай Мұстафа Шоқайдың өзі Қоқанға неге жіберіп отырды? Олар қалай Қоқанды автономия Ташкент үшін де күресті, Қоқан үшін де күресті ана қызылдар менен. Осы мәселелерді ана зерттейміз жеке-жеке, мысалы Мұстафа Шоқайды өмірбаянын қуып отырып, ал ол кезде өзбек зиялы қауым олар қандай қолдау көрсетті, байланыста болды? Қандай жоқ, бәрі Өзбекстан территориясында өтті ғой. Иә, бәрі. Сондықтан да жастарға осы мәселелерді көбірек беріп отыруымыз керек. Мен көріп отырмын, бізде жақсы жігіттер, өз қыздар өсіп келе жатыр, ақпараттық
біздің әсесі орта бұлын көп қызмет жаса көрек, адал, дұрыс, дұрыс ақпаратты, объективті ақпаратты беру отырымды керек. Жарастырып отыру керек. Сонда біздің жастарымыздың екі жақында жастарының жақындасуына біз мүмкіндігенше жақтай жасауымыз керек. Өйткені, қазір уақытта біздің жастарымыз шетелге шығып жатыр. Көбінесе Европаны, Американы жақсы біледі ғой. Иә, соны жақсы біледі. Мысалы, Жапония, Қытайды жақсы біледі. Иә, жақсы біледі. Мына тұрған Өзбекстанды ағайындарды біз біле бермейміз, шыны керек. Білмейміз. Барса Бұхара, Самарқанды көреді, сонымен қайтып біледі. Тек қана архитектура ескерткіштерді ғана. Ал өзбек халқы оның тарихын білмейді. Ташкентте де қарап отырмын, Ташкентте өскендердің көпшілігі шетелге алыңдап, оларды да сонда тенденция. Ал енді периферияны Ташкентке келгісі келеді. Енді қалай дегенмен бізде бір мәдениеттің, тарихтың бір ортақ бір құндылықтары болу керек та, бір басымызда жүретін. Бізге жақын халық өзбек еді ғой, оның тарихы бізбен бірге еді ғой деген сияқты біздің балалардың бастарында бір шаблон болу керек. Онсыз болмайды. Осы мәселелер бойынша мен кішкене осы өмірімде кездескен мысалдармен жалғастырып кетейін. Қиыншылық замандарда біздің көп ата-бабаларымыз көшіп кеткен шетелдерге. Біз енді қазіргі күндерде сол шетелдерге, мәселен, Түркияға барамыз, немесе Америкаға барамыз, Германияға барамыз, басқа да мемлекеттерге барған кезде, біз енді мәдени орталықтарға барып, олардың жұмысының тәжірибесін көрейік деп барған кезде, бір нәрсені мен осы барлық мемлекеттер бір нәрсені мен таптым. Оларда осы мәдени орталықтарының атауы Түркістан дейді. Сол Түркістан деген кезде соны ішіне қазақтарды, өзбектерді, осы ұйғырларды, түркмендерді кім болса да бәрі сол мәдени орталықтарда жұмыс істейді екен. Оның үстіне тәжіктер де бар ішінде. Сондықтан осы бұл тағда бір осы біздің халықтарымыздың бірлігіні тағда бір дәлелі. Сосын мына қазіргі кезде осы айтып кеттіңіздер, көп біздің жастарымыз шетелге көп ұмтылады, мәселен Европаға болсын, басқа мемлекеттерге болсын. Бірақ осы соңғы екі жылдың арасында нәтижесінде біз қазіргі кезде Өзбекстандан көп студенттердің біздің елімізге келгенін көп таптық. Оқып жатқандар бар, мәселен тек қана Түркістан облысында 4000-ге жақын Өзбекстаннан келген студенттер оқиды. Өзіміздің елордамызда, Нұрсұлтан қаласында 50 Өзбекстандан студенттер келіп қазіргі кезде оқып келе жатыр. Демек сандары өсіп келе жатыр ғой. Евразия, сіздің университетіңізде де бар ғой, білесіз ғой. Олар сол мәдениетті ішінде жүрген адамдар ғой. Сондықтан біз оларды тартып, осы Астанада болған жастарды, Нұрсұлтан қаласымызды, біздің орталығымызға қатысып жүрген осы қазақстандық өзбектерді, өзбекстандық өзбектермен бастарын қосып, олар бір-бірінен көп нәрсені үйреніп келе жатыр. Алмасып жүріп жатыр дейсіз ғой. Иә, осы тағымнандай бір ой келеді маған, мысалы үшін қазақ жастары мен өзбек жастарының жазғы лагерлерін ұйымдастырса, мысалы үшін Алматыда, Шымкенттің өзінде, Астанаға келсе, немесе Ташкентке барса, бұл шынымен де үлкен буынды тәрбиелесек, жастар осы жұмысты ары қарай алып кетеді. Енді мен сіздерге бүгінгі хабарымыздың ең соңғы сұрағын қойғым келіп отыр. Саяси болжам деген бар. Соған бір болжам ретінде бір өзіміздің пікірімізді айтып көрсек, алдағы осы бір 20 жыл дейікші, мүмкін 30 жыл дейміз ба, орта мерзімде қазақ-өзбек қатынастары қалай дамиды деген ойда, осыған бір өзіңіздің қазіргі жағдайды саралап, өзіңіздің ойыңызды айтсаңыз. Мен ойымша, қазір Алла Тағала бізге сондай бір сәтті уақыт жасап отыр, екі халықтың басын қосуға, жақындатуға мүмкіндік келгенше. Енді әлем деген ол алпауыт елдердің клубы ғой, шын айтқанда. Үлкен бір клуб осылай жағалай отыр, үлкен-үлкен күшті елдер отыр, экономикасы күшті, мәдениеті жақсы қалыптасқа. Ол жерге кіру оңай емес. Сол клубқа кіру үшін бізге екі елдің ынтымағы керек. Бірлескен кәдімгі бір-бірін қолдап кірмесе, ол жерге кіре алмайды. Мен ойымша бұны біздің ел басшылары да, халық та түсінеді ғой деп ойлаймын. Жалпы тамыры бір халықтар ғой, бұлар бір-бірінен ешқашан да алыс кетпеген. Жалпы қазақ өзбек соғыс, қазбақ өзбек қарама-қарсы деген тарихта болмаған нәрсе. Болмаған жоқ, факті де жоқ ондай ешқандай. Сондықтан да мен ойымша бізді үлкен перспектива күтіп отыр деп ойлаймын. Сізге сөз кезегін берсек. Әрине, бұл өте
Яғни өте осындай мәселе ғой. Бұл мәселе туралы біз айтсақ, әрине Жамбыл ағаның сөздері бұл дұрыс сөздер. Осы сөздердің негізге алсақ, біз айталамыз. Бұл, мен айттым, егер бәрімізге белгілі, біз бөлініп-бөлініп жүрсек, біз ешқандай күшке ие болмаймыз. Тек қана осы бірлескен кезде, бірлік арқасында біз күшті боламыз. Рахмет, құрметті қонақтар, бүгін өте келелі, жан-жақты және өте терең әңгіме болды деген ойдамыз. Айтқан ойларыңыз әрдайым жүзеге аса берсін. Қазақ пен өзбектің бірлігін нығая берсін. Бірлігін ешқашан ешкім айырмасын. Сол жолда қызмет жасай берейік. Еліміз, елдеріміз аман болсын. Көп рахмет сіздерге. Қызметтеріңізге табыс тілейміз. Құрметті көрермендер, сіздер Ұлы дала өркениеті бағдарламасын көрдіңіздер. Келесі кездескенше аман сау болайық.